Üçüncü мегаполис тұрғындарына миллион медициналық бетперде таратылу үстінде. Төрт ауданға бөлінген бетперде төрт күннің ішінде толық таратылмақ. Бірінші болып Қайнарбұлақ елді мекенінен бастау алды. Мұнда 33 мың тұрғын бар. Олардың көп бөлігі көмекке мұқтаж жандар. Осы мақсатта Жас Отан жастар қанатының белсенділері өз үлестерін қосып жатыр. Қазақстандағы 3 мегаполиске 5 миллион медициналық бетперде берілді. Бүгінде қауіпті індет көп анықталып жатқан Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларына 2 миллион маска таратылып, 3-ші мегаполиске 1 миллион бетперде бөлінді. Шымкент қаласының Жас Отан жастар қанаты белсенділері қаладағы 4 ауданға бөліп, бір күннің ішінде 250 мың масканы қала сыртындағы тұрғындарға таратып үлгерді. Мұндағы мақсат халықтың мейлінше үйде отыруын қамтамасыз ету. Біз біргеміз акциясы бүгін жүріп жатыр. Халыққа әлеуметтік халықтың жағдайын ойлап, келешек ұрпағымызға қамқорлық жасап, халыққа әкімшілік тарапынан көптеген көмектер жүргізіліп жатыр. Бүгін міне 1 миллион Қаратау ауданына келген, Достық мөлтек ауданына берілген маскаларды алуға келіп тұрмыз. Біз халықтың атынан, тұрғындардың атынан үлкен алғысымызды айтамыз сіздерге. Әкімшілік тарапына, мынау депутаттарымыз бар, Нұр Отандағы қызметкерлер бар, Жас Отандағы мынау жүріп тұрған жастарымызға үлкен-үлкен рахмет. Etimizde aytamız, algısınızda aytamız. Nur Otan partiyasına ülken algısı aytamız endi. Mına bir korap maske geldi bizge endi. Algıs berne, koronavirüs özümen gelsin. Aytu ber jaqsı bolsın, halkımız aman, elimiz tınış bolsın. Rahmet sizge. Hükümetke Nur Otan partiyasına rahmet. Başka ne aytam? Bol özümde min partiya Nur Otan партия мүшесімін. Қайнарбұлақ елді мекенінен басталған бетперде тарату жұмыстары Достық, Көксай, Мөлтек аудандарына да жеткізілмек. Нұр Отан партиясы Шымкент қалалық филиалы төрағасының бірінші орынбасарының айтуынша, аталған елді мекендерде әлеуметтік жағдайы төмен отбасылар өте көп орналасқан. Сонымен қатар дәріхана көп жерде жоқ. Сондай жағдайды ескеріп, көбіне көмекке мұқтаж жандарға таратудамыз дейді. Қайнарбұлақ елді мекенін таңдағанымыз бұл. Қайнарбұлақ елді мекені қаладан сырт жерде орналасқан және де бұл негізі бұрынғы саяжайдың елді мекені болған екен. Бұл жерде әлеуметтік жағдайы төмен халық тұрғындар өте көп және де бұл жерде аптека дәріханалардың жүйесі өте әлсіз. Екі ғана дәріхана жұмыс жасайды, сондықтан да мына маска алуға қиналатын және де маска алуға жаңа жағдайы жетпейтін азаматтардың отбасыларға таратып жатырмыз. Құрметті қазақ елі, құрметті Шымкент қаласының тұрғындары, бүгін елімізде мегаполис болған қаламызда 1 миллионға жуық маска таратылып жатыр. Бұл біз біргеміз және Нұр Отан партиясының ұйымдастыруыменен еріктілердің ұйымдастыруы үзілікте жарсай қайырымды қоғамдық қорының жетекшілігіменен осындай дүниелер жасалып жатыр. Бұл төтенше жағдайға байланысты еліміздегі мынау індеттің алдын алу мақсатында осы қаламыздың бүгінгі күні Қайнарбұлақ елді мекенінен бастадық. Осындай жағдайға қарамастан ерікті жігіттердің барлығы, қыздардың барлығы бізді қуантатын жағдай. Өйткені осы жағдайға қарамастан біздің жастарымыз шығып белсенділік танытып, еліміздің осы жағдайына қарамастан ат салысып осындай дүниелерге араласып жатыр. Біз бұған қуаныштымыз. Әйгерім орынбасар, Нұрғиса Алтынбай, Айғақ қоғамдық телеарнасы.